Қонақтар келген кезде 10 шошқан үйіне қон. Ей, ол қонақтарға! Кім дейді қодағы? Сен құлағыңды балмен жуғасың ба? Шампунь жумайсың ба? Чаймаш. Сө, келе бере ме олар? В общем, бүркіт ағалар жұмыста екен. Олардың балалар қазір бірінші келеді, в общем, тосып ал. Все. Ана жолғы сияқылды емес только. Саламалейкум. Алейкум, екінші қолың қайда? Мен саған екі қол беретіндей кімсің сонша мана? Менің атым Чапок, сен кімсің? Мен Чаплақтың, осы үйдің атаманы. Өзіңе көп алмашы. Соны айтам. Ал сен ауыз қалмаш. Қонақтар келген кезде 10-11. Балам, қонақтар келді. Немене осылар келе береді. Кім келеді өзі? Сенің көтберген осырақ қызың келеді. Да, нонна, мен кемешсір конкретно. Осыдан бір нәрсе бүлдіресің кәз, көтіңді ерім. Учиш. Менен ең бар Жарайды, суть не в этом, давай, тосып ал. Ой, сәлеметсіңдер ме? Сәлеметсіз бе, апай? В общем, сіздердің балаларыңыз бар емес пе? Двоечник, соны айтуға келдім. Апа, стой, какой найрам мен? Тоқта, асықпа. Бірақ тәртібі айбат. Менің түсінігім бойынша жұрттың балалары жақсырақ дейсіз ғой. Базар жоқ, ол күшті, бірақ ең емес. Өйткені ол мен емес. Сіпкен әңгіме ғой. Осы шашын жылам. Ойбай, еркек екен бір қойды. Қонақ келген кезде 13. Сіктің ғой сен деп атқан шарсыңдар. Адам әңгіме болып тұр, серьезный. Қандай? Дануына қолдық шаштың беремін екен бір қойды ма? Әлде мен темек шегетін бір қойды ма? Шымнандай әңгіме ғой. Ач тезірік. Ашышы. Көріп тұрғанындай қонақтар келді. Құдайға шүкір. Өшін бүркіт аға бізбен тұрып атыр, қазір квартирант секілді. Біля біреу келейін деген, көрші анализ сені атып кемеді. Қалқан құлақ сарешкі ғой? Иә, дұрыс айтасың. Барлықтарыңа сәлем. Папа, но қалқан құлақ емес, инопришленец қой? Инопришленец болсын, членец болсын, бәрібір емес пе, қонақ қой. Чатлақ сен батяң айтып етсен, жесткий өлеңдер шығарады екенсің ғой, бір айтып берші. Жаңа жыл деген харам, Дед Мороз баран, арақ деген арам. Сігіл үйден атамың шығарам. Может, шығармай-ақ қоясың? Жарайды, кеттім мен. Негізі дұрыс болды, қай-қайдағы чантрабай балалар келе береді. Қонақта